Огаш элегелектен түзүлүш материалы болуп турган. Бұрынғы шәһәрләрне огаштан салғандар. Татарстан археологлары 16-шы ғасырға қараған огаш экспонатларына су астынан қазып шығарған. Хәзер бұл біздің тарихи байлық, һәм білгішлер алдында тұрған түп бұрыш оны нешік сақларға. Бүгін дүнияның 10 елінен 100-ге ақын білгіш шул турда сөйлесу үшін Қазанға конференцияға жиылды. Татарстан ғалымдарының бұл өлкеде тәжірибесі зор. 2018 жылдан Зүя Отырау шәһәршегінде археологиялық огаш музейі ішлей башлады. Бұл зор іш Минтимир Шаймиев тәкдими белән ұйышқан Яңарыш фондының бұрынғы Бұлғар белән Зүя Отырау шәһәршегін яңарту бойынша башқарылған қабатланмас проект қысаларында ішлене. Модифицирован огромный пласт средневековой строительной культуры и быта жителей Свияжска, жителей Среднего Поволжья. И она, вот это занятие, открыла новую страницу в сохранении историко-культурного наследия нашей необъятной Родины. И без сомнения займет особое место, о котором я говорю, познание Российской Федерации и ее богатейшей культуры. Мы дорожим своей Родиной. Многоконфессиональной, многонациональной. И по мере того, как дальше вас созидаем, дальше созидаем, значит, мы больше сплачиваемся. Идет процесс роста самосознания всех нас, роста самосознания и духовности на этой основе. Татарстанда археологик огаш музейін болдыру юнәлешендә бик күп ғалимнәр бірләшіп ішләді. Яңа технологияларны уйлап табалар. Әйтик, судан оланған огаш яхшы сақлансын үшін мақсус сыйықша белән ішкәртіп, вакуумлы камераларда тоталар. Бұл іште түрлі регионлардан, түрлі фәнни үзәкләрдән ғалимнәр, специалистлар, реставраторлар қатнашты. Һәм аларның тәжірибесіне таянып, бұл ішләр өз вақытында алып табаралды аларның фәнни жетекшілігі белән. Һәм шул іш вақыт Татарстанда, біздің Татарстанда да, Қазанда да еш реставраторлар барлыққа келді. Алар ол үшіне дәвам етелер. Қазанда ұзушы қолығара конференция фәнни тіл білен әйткенде юеш археология турында. Судан тауып олынған предметлер һәм бұрынғы материалларыны соқлау өзіншеліклері қорала. Бұ тема білен дүнияның түрлі үйлері – Қытай, Монголия, Сенегал, Түркиядан келген білгішлер қызықсына. Татарстан с созданием музея в Свияжске подает нам пример. Мұндай археологик огаш музейі бірнінде бұрынғы рус шәһәрінде де жоқ. Бұрынғы огаш ішленмелеріні тұрғызып соқлау бойынша Татарстан бізге өрнек болып тұра. Бұл бізге тарихыбызны білу үшін керек. Музей келешекте тоғында тулалансын иде, дүния реставрациясының қозанышы болсын. Мин бұл конференцияда өз сұрауларыма жауап табарға келдім. Тәжірибе ортақлашырға. Мұнда табылған музей экспонатлары білән ішлеу өзіншеліклері һәм оларны музейда ұстақларға үйрене. Бұл үнәлішіне бар яқлап өстірерге керек. Бізге кадрларда жетмей, оғаш реставраторларын бармақ білән сонарлық. Біздің елде химия өсіште, реагентлар білән проблема хәлетілер деп ойлаймын. Химия у нас как бы в стране развита неплохо. Минтимир Шаймиев белгіләп өткәнчә, бу конференция Россия халыкларының мәдәни мирас елында һәм Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулган вакыйгалар чорында үтә. Халыкларның традицияләрен саклау тирән мәгънәгә ия. Минтимир Шаймиев бу урында Владимир Путинның Валдай форумындагы чыгышын искә алды. Он подчеркнул, развитие должно идти именно в диалоге цивилизации. С опорой на духовно-нравственные ценности. У разных цивилизаций разные понимания самого человека. Это слова Владимира Владимировича вот на Балдайском клубе. Его природа, она часто только на поверхности разной. Но все признают высшие достоинства и духовную сущность человека. Это так. И чрезвычайно важно общий фундамент, на котором мы, безусловно, можем строить и должны строить свое будущее. Потому что все время в ожидании будущего, ну, будущее, оно всегда в ожидании будет, но его, значит, сблизить и почувствовать, и передать дальнейшим молодым поколениям, следующим поколениям, что это нужно, потому что духовность без этого не приходит. Минтимир Шаймиев белгіләп өткәнчә, Татарстан бұрынғы мирасын тұрғызу юнәлешендә үз юлыннан тайпылмыйча бара. Археологик огаш музейі кебек тирәк проектларны тормышқа ашыруын дәвам итәчәк. Конференция атна ахырына кадәр эшли. Бөтен дөньядан җыелган фән эшлекләре Зүя Отырау шәһәрчеген һәм бұрынғы Болғарны шәхсән барып күрәчәк. Фәйрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы.